Сенің миллионер досың. Там не көрсетейін едім? Я осы картопты бүгін сатып алып едім ғой. Ертең торговый центрді сатып аламын, сатып аламын да. А, молодец, молодец. Если что, той болса, шақырасың ғой. Е, көп екен ақшасы. Е, брат, қарызға 2000 теңге берші. Е, қой, менде жоқ қой, менде майда жоқ. Ана номеріңді айтшы, Каспи Голд 2 миллион аударып жіберейін. Е, брат, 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 тоқташы, тоқташы, тоқташы. А? Е, мына үш квартирада сенікі ма, не? Е. Е, байсың ба, не? Е, конечно. Е, онда не, подъездге ремонт жасамайсың? Е, просто ертең Дубайға кетіп, көшіп кетейін деп жатыр едік қой. Сол жақтан, білмейсің А, ба? жол болсын, жол болсын. Да. Сол жақта 20 үйім бар ғой. А, давай, давай. Е, досым, кеше үйіңе бардым, көрінбейсің ғой. Е, мен дейтін ана Рональдо мен Мессидің үй жағынан бір коттеджді үй алып, соның жақтарын істеп қойып едім ғой. А, оңай емес, оңай емес. Қазір қаладамыз ғой. Қалада.